16 жасқа толған балаларға арналған. Аллаху акбар. Мухаммад расулуллах. Я хабиб Аллах. Ассаламу алейкум, қадірлі Жамбыл арнасының телекөрермендері, эфирде әдеттегідей жұманың кешінде Кәусар хабары. Ардақты ағайын, бүгін біз хабарымызда мәуліт мерекесі жайында әңгіме қозғамақпыз. Бұл тақырып төңірегінде бүгін бізбен ой бөлісетін студия қонағымен таныс болыңыздар. Тараз қалалық Усманжан баба мешітінің имамы Ораз Баймахан бауырымыз, қош келдіңіз. Енді мына ореке ең бірінші әңгімеміз көпшілікке де түсінікті болсын, осы мәуліт сөзінің мағынасына тоқталып өтейікші, ашып беріңізші. Мейірімді рахымды Алланың атымен бастаймын. Барлық мақтау Аллаху табарак тағалаға болсын. Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саламға салаваттар болсын. Құрметті, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Құрметті Жамбыл облысының жұртшылығы, баршаңызға Алланың игілігі, Алланың сәлемі, Алланың нұры жауған болсын. Осы Кәусар бағдарламасын көріп отырған барша жамағаттарға Алланың жақсылығы, Алланың нұры жауған болсын. Мәуліт, бұл жалпы араб тілінде мәуліт деген туылған күн деген мағынаны білдіреді. Біздің осы қазіргі айымыз, міне осы отырған қазіргі осы үстіміздегі айымыз Рабиғул Ауал айы. Бұл Рабиғул Ауал айы. Осы Рабиғул Ауал айы, яғни 571 жылы біздің қазіргі осы жыл санауымыз бойынша 571 жылы ол 20 сәуірге тура келеді. Сол жылы, яғни 571 жылы сәуір айының 20-сы дейміз. Ал енді біздің арабша осы айымыздың атауы мен Рабиғул Ауал айының 12-ші дүйсенбісіне тура келеді ол. Яғни 571 жыл сол Рабиғул Ауал айының 12-ші дүйсенбі күні пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салам дүниеге келген күндері. Соны біз жалпы мәуліт туылған күн деп айтамыз. Ол енді тек қана бір пайғамбарымыздың өзіне ғана тиесілі ғана емес, жалпы әрбір адамның енді туылған күні болады ғой. Соны да біз мысалға мәуліт деп айтсақ та болады. Ал жалпы бұл енді мәуліт деп аталуының кең көлемде аталуының себебі сол пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи ва саламның туылған айлары болғандықтан да осы Рабиғул Ауал айын мәуліт айы, пайғамбарымыздың туылған айлары деп атап жатады. Енді біз негізгі біздің бұл 2024 жылы кеше жексенбі күні өтті, яғни 15-ші қыркүйекке тура келді ол пайғамбарымыздың туылған күндері. Биылғы жылы бұл пайғамбарымыздың туылған күндері де жылда 10 күнге өзгеріп отырады. Біздің туылған күніміз сияқты күнделікті ол уақыт өзгермейтін уақыт емес. Өйткені айдың толуына байланысты Рабиғул Ауал айы қай уақытта туады, содан басып соның 12-ші күні қай күнге тура келсе, сол күні, яғни біз пайғамбарымыздың туылған күндері деп есептейміз. Міне биылғы жылымыз осы 2024 жылдың 15-ші қыркүйегіне тура келді. Бірақ енді ол адамдар, сіздер ойлап не қылып қамаңыздар, ой бұл пайғамбарымыздың туылған күні өтіп кетіпті ғой, біз ешқандай бір естімей қалдық, мән бермей қалдық демеңіздер. Жалпы Рабиғул Ауал айы, бұл мәуліт айы бір ай көлемінде, екі үш ай көлемінде бұл сондай аталып өте береді. Біздің Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы да бұған өте қатты мән беріп атап өтеді жылда. Жалпы енді қысқаша мәуліт дегенге біз осындай енді түсініктеме береміз. Сол туылған күн, пайғамбарымыздың туылған күндері. Осыны да біз жақсы біліп жүруіміз керек пайғамбарымыздың туылған айын күнін. Жалпы енді осы исламда туған күнін атап өту дұрыс саналған ба? Жалпы исламда туылған күнді атап өту деген бір ондай бір міндеттелген нәрсе жоқ. Ол тіпті біздің қазақ халқымызда болса да бір туылған күнді нышандау, атап өту деген онша бір ол болмаған десек те болады бұрынғы уақыттарда. Өйткені ілгергі уақыттарда бұрынғы ата бабаларымыздың кезінде ол тіпті күннің өзін
онча айта бермейтін. Мысалға көбінесе енді ол кезде сол жағдайға байланысты болар. Біреу жаңағы мысалға тіпті мен желтоқсан айы, я болмаса қазан айы деп айға да мән беріп жатпайтын. Мен соғым сойып атқан уақытта дүниеге келіппін, я болмаса мен бидай орып атқанда дүниеге келген екенмін. Жаңағы ол кезде енді апаларымыз, аналарымыз сол өте сонда енді жұмыстың науқанның кездері ғой енді. Сол кезде сол диханшылықтың басында да босанып қалу болған. Сондықтан біз қазақ халқы өте әр бір нәрсеге мән бергенбіз ғой. Сондықтан біздің қазақ халқында адамның аты өте көп болуының бір себебі адам туылғанда бір белгілі жайттарға байланысты да адамның атын қоя берген бізде. Мысалға тіпті үйіне бір қонақ келіп қалса сол қонақтың атын, я болмаса ол қонақтың бір жаңағыдай бір белгілі бір нелер болса, мысалға біздің бір апаларымыздың жаңағы туысқан апаларымыздың әкелерінің атын кірпік деп қойған. Яғни ана бір үйіне бір кірпігі ұзын бір қонақ келген екен, соның атынан кірпік деп қоя салған. Сол сияқты. Сондықтан да ол бір туылған күнді қатты нышандау, атап өту шариғатымызда міндеттелмейді. Бірақ иннама амал бинният дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам, әр бір нәрсе ниетке байланысты дейді. Егер де сіз сол туылған күніңізде ораза тұтып, жақсы бір ниеттерменен өзіңіздің ағайын туысқандарыңыздың басын қосып, олармен бір жақсы дастарханда шүйіркелесіп отырып, әңгімелесіп, бір жақсы ниетпенен отырсаңыз, ол жақсы нәрсе. А бірақ енді ол қазіргі уақытта рас, енді ол туған күн деген қатты өте дәріптеліп кетті қазіргі заманда. Тіпті қазір үйде өзінің отбасы былай тұрсын, үлкен арнайы асхана, ресторан, кафелерде атап өту қазір үрдіске айланып баратыр. Ол енді шылы қатты, ондайға бармаған дұрыс. Енді қазір мына ореке өзіңіз айтып отырсыз, исламда да біздің қазақ ата бабамызда да бұл туған күнді тойлау бір дұрыс саналған нәрсе емес деп. Бірақ енді соның ішінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның туған күнін тойлауды қалай түсінеміз, осыны ашып айтсаңыз. Өте орынды сұрақ, жақсы. Енді біз бір нәрсені мән беруіміз керек. Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи вассаламның да пайғамбарымыздың көзінің тірісінде де, тіпті ол сахабалардың кезінде пайғамбарымыз дүниеден өткеннен кейін де пайғамбарымыздың туылған күнін өзі атап өтпеген. Пайғамбарымыз өзі де атап өтпеген. Оны бір енді қатты дәріптелмеген. Тіпті сахабалардың кезінде де. Бірақ кейін заман өте келе, ол мысалға пайғамбарымыздың ол кезде қазіргідей барлық нәрсе енді жазылмаған ғой, енді айтылып ауыз екі айтылып айтылып келе жатыр. Иә, бірақ заман өте, енді ол өйткені сахабалардың кезінде оған мұқтаждық болған жоқ. Сахабалар онсыз да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға деген олардың махаббаты, пайғамбарымызды жақсы көру, пайғамбарымызды дәріптеу, олар енді күнделікті өміріне оны кіргізіп жіберді. Иә, жанында болды және пайғамбарымыздың бүткіл болмысын, пайғамбарымыздың іс әрекетін, істеген амалдарын бәрін сахабалар бойына сіңіріп кетті ғой. Ол пайғамбарымызды ол ұмыту оларға мүмкін емес. Тіпті табиғин, табаға табиғин дейміз, кейін сахабалардан кейінгі кісілерде. Бірақ сол замандарға қарай сол кездерде кейін бұл мәулітті сол Мысыр елінде өте қатты дәріптеле бастады. Өйткені пайғамбарымыздың өмірбаяны ұмытылып бара жатыр. Кейбір адамдар тіпті пайғамбарымыздың туылған жылдарын білмей бара жатыр. Сондықтан да сол пайғамбарымыздың туылған күнін қатты дәріптеу, қолға алу сол кездерде басталған. Ал бірақ бұл енді жалпы мәулит дегенде мәулит оқу дейміз. Мәулит деген нәрсе бұл біздің қазақ тілінде айтқанда енді жыр дастандар ғой, пайғамбарымызға арналған арнаулар. Оны мысалға сол пайғамбарымыздың өмір баянын, мысалға әшейін қарапайым тілде бір қағаз бетінде жай ғана оқудан гөрі ананы жаңа жыр қылып жазатын болса, мысалға мына Қожа Ахмет Яссауи бабамыздың да хикметтері бір тақпақ түрінде жазылған ғой. Ондай жазуларды жаттау да оңай болады және есте сақтау да оңай болады. Бір жай ғана әшейін бір текст есебінде жазғаннан гөрі. Сондықтан да сол кездің ақын жыраулары пайғамбарымызға арнап пайғамбарымыздың өмір баяндарын сондай мәулітке айландырған. Мәулит дегенде сол жыр дастандар оқыла бастаған. Ол тіпті береке. Ол араб тілінде жазыла бастады. Кейін мысалға қазіргі таңда ол қазақ тілінде де бар мәулітіміз, аллаға шүкір, өзбек халқының өзбек тілі
тілінде, шешендер шешен тілінде, әрбір ұлт тәжіктер тәжік тілінде, әрбір ұлт өзіне ыңғайлап сол мәулеттерді аударып алды. Енді және бір бұл жерде бір айта кететін мәселе, жаңа пайғамбарымыздың заманында болған жоқ деп атырмыз, бірақ пайғамбарымыздың көзінің тірісінде де сондай ақын жыраулар пайғамбарға арнау оқығандықтары айтылады. Араб халықтарында да өте осындай ақындардың мұшайрасы өтіп тұратын болған. Олардың ең жақсы айтылған жырлары, дастандары тіпті Қағбатуллаға қаратасқа ілінетінде болған алдыңғы пайғамбарымыздың кездерінде, онан алдыңғы уақыттарда да. Бірақ кейіндері ислам дінін арабтар қабылдағаннан кейін, ислам дінін пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи вассаламның қасында жүрген енді ақын жыраулар тіпті пайғамбарымызға арнау оқығандығы айтылады. Тіпті пайғамбарымыз сонда қуанып, иығындағы шапанын шешіп, сол бір кісінің қасындағы жаңағы мәулет оқыған кісіге шапанын жапқандығы да айтылады. Біздің қазақ халқында да мына шапан жабу үрдісі қарап отырсақ, сол бұрыннан, сол пайғамбарымыздың заманынан алынған болып есептелінеді. Енді бұл жерде сол жаңағыдай, ол енді сол кезде солай айтылғанмен ол қатты дәріптелген жоқ, бірақ мәулет жалпы болған, оқылған, оның ешқандай арнау болған ғой енді пайғамбарымызға. Енді мына мәулет түні Қадір түнінен кейінгі бір керемет түн дейді. Бірақ кей ғалымдарымыз мәулетті Қадір түнінен де жоғары қояды деген. Осыған не дейсіз? Ол сөз рас, бар, ол шариғатымызда бар айтылған. Біз енді Қадір түнін жалпы халық барлығымыз түсінеміз, оны қадірлейміз, Құранның аяттары келгендіктен. Қадір түні өйткені Құран түскен, пайғамбарымыздың жаңағы Құран түскен айы, жалпы Рамазан айы, Алланың бір назары түскен түн деп есептейміз ғой енді Қадір түнін. Жалпы біз Рамазан айын, жалпы 12 айдың султаны дейміз. Сол Рамазан айының ішіндегі ең қасиетті түннің бірі ол Қадір түні. Бүткіл осы жыл 12 айдың ішіндегі. Ал енді пайғамбарымыздың да туылған күні өте қасиетті түн деп есептелуінің бір себебі Алла табарак тағала пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи вассаламды рахматулил алямин, әлемге мен рахмет қылу үшін жібердім деді пайғамбарымызды. Енді пайғамбарымыздың тулуыменен де бұл әлемге өте үлкен Алланың бір рахметі келді. Алланың бір нұры жауды қарап отырсақ. Сондықтан да біз «Ла иляха илляллах» Алладан басқа құдай жоқ, «Мұхаммад Расулуллах» деп Мұхаммед ғалейхиссаламды міндетті түрде айтамыз. Мінекей, сондықтан Алла, Мұхаммед алейхиссаламды біз Аллаға қалай иман келтірген болсақ, соңғы пайғамбар Мұхаммед саллаллаһу алейхи вассаламға солай иман келтіреміз. Әрбір мен мұсылманмын деген адам. Сондықтан да пайғамбарымыздың туылған түндері ол да бір өте ерекше түн болғандықтан, сол кейбір ғалымдар сол пайғамбарымызға деген олардың махаббаты, ықыласы, пайғамбарымызды жақсы көрулігі, Алла табарак тағала осы бүткіл 18 мың ғаламды пайғамбар Мұхаммед алейхиссаламның құрметі үшін жараттым деген. Сондықтан да сондай сөздерге байланысты бұл пайғамбарымыздың туылған мәуліт түндері де өте қасиетті түн, тіпті Қадір түнінен жоғары тұрмаса, былайша айтқанда төмен тұрмайды деген ниетпенен айтылған. Мәуліт айын мұсылман баласы жалпы қалай өткізу керек? Жалпы енді біз бір ай, екі ай деп атырмыз ғой. Негізінде біз жаңа айттық, бұл мәуліт айы, жаңа пайғамбарымыздың туылған күні негізінде жылда жаңа өзгеріп отырады. Мысалға биыл 15-ші қыркүйекке келсе, енді 2025-ші жылы ол 10 күн жылжитын болса, 5-ші қыркүйектің шамасына келуі мүмкін. Бер қарай, яғни тамыз айына қарай келатыр. Былайша айтқанда мәуліт айда жыл 12 айды айланып жүре береді. Егер біз шындап қарайтын болсақ, 571-ші жылдан бері есептейтін болсақ, мәулітті пайғамбарымыздың туылған күні. Негізінде пайғамбарымыздың туылған күні бүгін де, кеше де, ертең де болып кеткен біздің жыл санауымыз бойынша. 571-ші жылдан бері есептейтін болсақ, мысалға жаңағы біз 15-ші қыркүйек деп атырмыз, ол мысалы 16-ші қыркүйекте де, бүгін мысалы 20-ші қыркүйекте де, 365 күнде де болып кеткен. 365 күннің бәрінде болып кеткен. Сондықтан да ол мәулітті енді жалпы Рабиғул Ауал ай келгендіктен, біздің Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы жалпы үлкен деңгейде осы бір ай, екі айдың көлемінде атап өте үлкен деңгейде атап өтеді. Ал жалпы
мәулітті жыл 12 ай дәріптей берсек, біз ол артықшылық қылмайды. Енді мәулет дегенде, мәулет деген не деп түсіну мүмкін ол, мәулет денесі. Мәулет дегенде, мәулет жағы пайғамбарымыздыңға деген салауат айту. Пайғамбарымызға арналған жырлар, пайғамбарымызға деген арнаулар айту. Біздің Қазақстан аумағында Өзбекстан, осы Қазақстан көбінесе мынау Барзанджи деген кісінің жазып кеткен мәулет оқылады араб тілінде. Барзанджи деген кісі. Мәулеттің версиялары өте көп. Әр түрлі жаңа оны қасидалар деп айтылып та жатады. Қасида жаңа бұрда деп айтылады. Сондықтан мәулеттің жаңағы жазылу нелері көп. Әр ғалым пайғамбарымызға әр түрлі арнаулар айтылған ғой. Сондықтан ол бір барлық мәулет бірдей деп айтуға болмайды. Бірақ біздің кең көлемде аталып өте оқылатын араб тілінде оқитын мәулетіміз Барзанджи деген кісінің жазып кеткен мәулеті. Сол оқылады. Енді осы жерде тағы бір қысқа айта кететін мәселе осы пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллямның Фатима деген қызынан екі немересі бар, Хасан Хусейн деген. Сол пайғамбарымыздың тікелей өзінің сол қызынан Хасан Хусейн немересінен тарайтын пайғамбарымыздың ұрпақтары бар. Араб қазіргі Мекке қаласында. Сол кісі өзі жалпы араб халқы бұл мәулетті көп оқи бермейді негізінде, онша мән бермейді. Сол пайғамбарымыздың ұрпақтары олардың аталары бұрын оқыған екен. Әр сенбі күні. Енді олар біз енді көбінесе пейшенбі, жұма күндерін, бейсенбі, жұма күні біз айтып жатамыз, дүйсенбі мысалға. Бірақ ол кісілер енді өздеріне сол әдет қылған шығар, сенбі күні оқыған екен аталары. Сол әр пайғамбарымыздың енді ұрпақтары ғой. Сол пайғамбарымыз түсіне кіріп, мынау оқып атқан мәулеттерің өте жақсы үрдіс. Енді ағайын туысқандарын жинап апта сайын оқиды екен олар, апта сайын. Сонда пайғамбарымыз түсіне кіріп, мынау оқып атқан мәулеттерің өте керемет, осын тоқтатпаңдар, оқи беріңдер деген. Сол қазіргі күнге дейін ол кісі аталары қайтыс болып кетсе де, сол кісінің ұрпақтары әлі күнге дейін мәулет оқылады, оқытады екен. Сондықтан сондай мәулет оқыла берсе болады. Ол кез келген шілдехана болсын, бір жақсы әр адамның өзінің туылған күнінде болсын, бір жиындарда жалпы мәулет оқыла береді. Осы мәулет айын неге жатағымдағылар қолдамайды, қарсы болады үнемі? Жатағымдағылар енді жаңа айтып отқанымыздай, арабна Саудия мемлекеттерінде де онша мәулетке мән бермейді дедік, десе де қазіргі таңда жа пайғамбарымыздың ұрпақтары оқып жатыр. Енді ол жатағымдағылар бұл жерде жаңағы сіздер дейді қатты пайғамбарымызды соншалықты дәріптеп жібересіздер. Пайғамбарымызды сол бір құдайдың орнына шейін бір апарып қоясыздар дегенде бір түсінік бар. Одан кейінгі негізгі мәлімет жаңағы бидғат деп жатады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның заманында болмаған нәрсе ғой дейді ғой енді. Ол кезде пайғамбарымыз егер көрсетіп, өзі оқып, сахабалар оқып атқанда еді, басқаша еді. Сіздер енді былайша айтқанда жоқ нәрсені шығарып сол пайғамбарымызға деп оқып атырсыздар дейді. Біз енді айтамыз, енді пайғамбарымызға деген бұл жерде бір бөтен нәрсе көріп тұрған жоқпыз. Пайғамбарымыздың бір туылған күн атап өту емес біздің ниетіміз. Біздің ниетіміз пайғамбарымыздың өмір баянымен танысу, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның іс-әрекетін, ол кісі қандай амалдар жасады. Негізгі мақсат пайғамбарымызға салават айту. Ал Алла табарака тааля өзі Құранда айтып отыр. Пайғамбарға салават айтыңыздар деп отыр. Аузу биллахи минаш шайтан ражим. Бисмиллахир рахманир рахим. Инналлаха ва малаикатаху йусаллуна алан наби я айюхаллазина аману саллу алейхи ва саллиму таслима деген Құранда аят бар. Сондықтан да бүткіл періштелер, Алла табарактааланың өзі бүткіл періштелер пайғамбарымызға салават айтты, ей иман келтірген мұсылмандар, сіздер де пайғамбарымызға салават айтыңыздар деген. Сондықтан біз күнделікті 5 уақыт намазымызда да салават айтып жатырмыз пайғамбарымызға. А сондықтан ал басқа уақытта да ол салават айтудың ешқандай бір сөкеттігі жоқ. Біздің ниетіміз дұрыс, біз пайғамбарды пайғамбар орнында көреміз. Ниетіміз дұрыс. Осы мәуліттің дұшпандары кім деп айтасыз? Мәуліттің дұшпандары деп енді бір адамды үзілді кесілді айту енді оған қиын шығар енді. Кім болған кезінде уақытында өзінің мысалы? Енді ол мәулет жалпы пайғамбарымызға қарсы енді ол кезде сол заманда мүшриктер болды ғой. Мүшриктер, яғни кәфірлер дейміз біздің қазіргі тілмен айтқанда.
Олар пайғамбарымыздың өзіне де қарсы болды, пайғамбарымызға көп қиянаттар жасады. Және де ол кейіндерде осы енді мәулітке, жалпы пайғамбарымызға қарсы адамдар жоқ емес бар ғой. Жалпы ислам дініне қарсы адамдар бар ғой. Ол пайғамбарымыз былай тұрсын, қазіргі таңда да діннің дұшпандары жоқ емес. Қазіргі таңда да діннің дұшпандары бар. Жалпы дінге, Аллаға, пайғамбарымызға ол екі бастан, ол мәуліті болсын пайғамбарымыздың, жалпы ислам дініне қарсы дұшпандар қазіргі таңда да бар. Енді ол да бір Алланың хикметі, Алланың даналығы, біз оған терең бара алмаймыз, бірақ Алла өзінің дінін қорғаймын деген, өзінің дінін сақтаймын деген. Аллаға шүкір, мінекей осы уақытқа дейін дініміз жалғасып келе жатыр, ары қарай да жалғасын таба береді дейміз деп ойлаймыз. Енді бұл күні соңғы бір жақсы ізгі тілектер айтылады, жамандық нәрсе жасалмайды ғой мәуліт түні. Дегенмен кейбір ғалымдарымыз қарсы екен осы, неліктен? Жоқ, ғалымдар болғанда бұған біздің өзіміздің сунниттік бағыттағы ғалымдарымыз оған қарсы емес. Енді ол да сол жаңағы көптен көп жаңағыдай теріс ағымдағы мүмкін ғалымдар. Ол теріс бағытта да ғалымдар бар ғой, жоқ емес қой. Көбінесе солар қарсы болуы мүмкін. Бұл жерде енді негізгі олардың ойы сол жаңағы толған күн қат дәріптеліп кетеді ма? Пайғамбарымызды осыншалықты бір жаңағы Алладан жоғары қойып қоясыздар ма деген. Енді бидғат деген нәрсеге және бір тоқтала кетейін, жаңа айтылып не алмай кетті. Бидғат деп ол кісілер мәулит оқуды бидғат дейді. Бидғат деген сөздің өзінің мағынасы дінге жаңашаландыруды енгізу. Яғни пайғамбарымыздың заманындағы жоқ нәрсені бидғат деп айтылады. Ол бидғаттың өзі екіге бөлінеді. Бидғатул хасана, бидғатул сайя, яғни жақсы бидғат және жаман бидғат. Қажетті деген сөз. Yeah, мысалға бидғаттың жаман түрі бар, жақсы түрі бар. Ал енді соның ішінде біздің өзіміздің Абу Ханифа мазхабын ұстанатын, сунниттік бағытты ұстанатын, ихсан ілімін ұстанатын біздің ғалымдарымыз ол мәулит оқуды бидғат хасана, яғни жақсы бидғат. Бұл бидғат болса да бұл жақсы, бір ешқандай бір шариғатқа қарама-қайшылығы жоқ. Біз күнделікті өмірде қазір онда бидғаттың қаншамасын жасап жатырмыз. Мысалға пайғамбарымыздың заманында пайғамбарымыз жерге отырды, шүберек дастархан төсеп отырды. А біз қазіргі уақытта биік столда отырмыз. Мысалға қазір заманына қарай бізде қолданып жатырмыз ғой қазір заманның нәрселерін. Ол да қарап отырсақ бидғатқа жатқызсақ болады, бірақ біз оны орындап жатырмыз. А енді басқа бидғаттың бәрін тегі істемей, тек осы пайғамбарымыздың мәулітіне кеп тіреліп тұрған жоқ қой. Сондықтан ол пайғамбарымызға деген, сондықтан ол бидғатты да дұрыс түсіну керек. Біз басқа қаншама қазір заманның талаптарына сай қолданыстағы нәрселерді қолданып жатырмыз. Сондықтан да пайғамбарымызға мәулит оқу ол жақсы бидғат. Сондықтан біз оны ешқандай оған түсіністікпен қарауымыз керек. Тіпті Абу Лахаб деген пайғамбарымыз Мұхаммед алейхиссаламның әкесінің ағасы пайғамбарымыз туылған кезде Суайба деген жа күңі пайғамбарымыз туылды, яғни сіздің туылды деп сүйінші сұраған ғой күңі. Сонда ана Әбу Лахаб деген кісі өзі ол Құранда ол кісіге аят келеді, ол кісі тозақи болған адам. Кейін пайғамбарымызға қарсы шыққан адамдардың бірі сол кісі болады, тіпті әйелі де. Сонда сол Әбу Лахаб сүйінші сұрап келген жаңа күңін пайғамбарымыз туылған кезде қуанғаннан ана кісіге әрі сүт ана қылдырып және ол кісіні күңдіктен азат еткен екен Әбу Лахаб. Сол Әбу Лахабтың өзінің тозақтағы азабы пайғамбарымыздың туылған күні Рабиғул Ауал айының 12-ші дүйсенбісінде ана кісінің азабы жеңілдейді екен. Сол пайғамбарымыздың туылғанына қуанғанып жаңағы сүйіншіге күңін азат еткендігі үшін. Ал оның қасында біздер мұсылмандар Аллаға иман келтірген, пайғамбарымызға иман келтірген біз мұсылмандар, егер де пайғамбарымызды біз соншалықты жақсы көріп, мәуліттерін оқып, ол кісіге арнаулар оқып, салауаттар оқысақ, біздің дәрежеміз қандай болмақ? Мінеке, сондықтан оның ешқандай бір шариғатқа бір қарама-қайшылығы жері жоқ. Енді оқымаған адамдарға біз ешкім оны оқы, мәулітті дәріпте деп оларға мәжбүрлей алмаймыз. Әркім енді өзі біледі. А бірақ мәулит оқып соны дәріптеп пайғамбарымызды мақтаулар айтып атқан адамдарға қарсы шығу
оларға да біз сіздерге де дұрыс демейміз. Негізгі мақсат адамның өзінің мынау жанымыз бар, тәніміз бар, бойымыздағы сол мәулит оқу арқылы пайғамбарымызға деген біз ықыласымызды бойымызға сол нәрсені сіңіріп, соны күшейту. Негізгі мақсат өз сол мәулит оқуда. Ораз бауырым, мына бүгін тақырып төңірегінде ой бөлісіп студияға келіп уақыт бөлгеніңізге көп-көп рахмет айтамыз. Алла тағала істеріңізге береке берсін. Қадірлі ағайын, осымен бүгінгі хабарымызда өз мәресіне жетті. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Я Хабиб Аллах.